Қазақстандық және украиндық киберполицейлер алаяқтардың кол орталығын жойды. Бірлескен операция Днепр қаласында өткен. Нәтижесінде Қазақстан азаматтарына телефон соғып, өздерін банктердің құқық қорғау органдарының қызметкер ретінде таныстырып, күдікті транзакциялар туралы хабарлаған. Белгісіз тұлғалар олардың есеп шортын бұзып кірді деп жалған мәлімет беріп, транзакцияларды тоқтатамыз деген желеумен клиенттерді қаржылық мәліметтерді беруге көндірген. Ең сорақысы, біраз адамға онлайн несие алдырған. Жедел іздестіру шаралары барысында 45 дана компьютерлік техника, 24 ұялы телефон, сим-карта және басқа да заттай айғақтар тәркіленді. Оларды тексеру барысында Қазақстан азаматтарының жеке деректері және Қазақстан Республикасы ұлттық банкінің эмблемасы бар деректер көзі табылды. Бұл ақпаратты алаяқтар өздерінің шоттарынан ақша жымқыру үшін Форт қоңырау шалу үшін пайдаланған. Арнайы операция барысында қылмыстық топтың Украина азаматтары арасынан шыққан 32 мүшесі ұсталды. Кол орталығы 40 адамнан құрылған. Қазіргі уақытта Украина тарапы қазақстандық киберполицияның жәрдемдесуі арқылы тергеу әрекеттері мен жедел іздестіру іс-шараларын жүргізуде.